Хабарымыз жалғастырамыз. Павлодардағы автобус парктеріне көлік жүргізушілері жетіспейді. Жағдайды тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде карантинмен байланыстырып отыр. Сонымен қатар шаһарда дифференциалды жолақысы қашан енгізіледі? Сюжетте толығырақ. Павлодар қаласында қазіргі уақытта 33 бағыттағы автобус бар. Олардың 22-сі үлкен санаттағы, 11-і шағын кластағы автобустар. Соңғы кезде қоғамдық көліктің жүру интервалында өзгерістер бар көрінеді. Себебі тұрғындар кей автобустарды сағаттап күтеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы бұған былай дейді. Есть дефицит водительского состава. Бізде жүргізушілердің тапшылығы бар. Пандемия кезінде автобустар бір жүріп, бір жүрмей жүргізушілер жұмыстан шығып кетті. Карантин салдарынан жүргізушілердің құрамының 30%-ан айырылып қалдық. Осыдан мәселе туындап отыр. Осыдан электрондық билеттеу де енгізіп жатыр. Сонымен қатар желтоқсанның бірінен дифференциалды жол құны енгізіліп, электрондық билеттеу толыққанды іске қосылмақ. Дифференциалды тариф 150 теңгені құрайды. Ал келер жылдан бастап қоғамдық көліктер үшін субсидиялау жүйесі жүзеге асырыла бастайды. Ең басты жетістік біздің 21 маршрутты әлеуметті маңызды деп тану бию. Бұрын соңды болмаған осы қаладағы 33 бағыттың 21-і әлеуметтік маңызды деп танылды. Әлеуметті маңызды деп танылғанның себебінен ертең бұларға субсидиялау мүмкіншілігі бар. Павлодар қаласында бұрын ондай болмаған. Негізі субсидия тасымалдаушы компаниялардың жұмысына сәйкес беріледі. Қызмет көрсетуші ұйымның жұмысы тек жолаушылардың легіне санына байланысты болады. Оның саны электронды билеттеу жүйесі арқылы анықталады. Келер жылы қосылатын субсидиялау шаһардағы 6 автобус паркі үшін шамамен 3 миллиард теңгені құрайды. Айта кетейік, жүйе еліміздің басқа өңірлерінде де қарқынды қолданылып келеді. Осылайша қоғамдық көліктер бойынша енгізіліп жатқан өзгерістер қызметтің сапасына әсер етеді деген сенімдеміз. Сондай-ақ, биыл павлодардың автобус парктері жаңа көліктерді сатып алмапты. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.